Көшпенділер ойындарында қазақ пен қырғыз көкпаршылары нағыз жанжал шығарды. Артынша қырғыз журналистері шу көтерді. Жанжал мына жағдайдан шыққан. Қазақ көкпаршысы қарсыласын қамшымен тартып жіберген. Осыдан соң оған бірден құқық қорғаушылардың атты бөлімшесі келеді. Ойын осы жерден тоқтаған. Төреші ереже бұзған ойыншыны 2 минутқа алаңнан қуды. Сосын ойын жалғасып, жалпы есепте қазақ құрамасы 5-4 есебімен жеңіске жеткен. Алайда қырғыз көкпаршылары бұл нәтижемен келіспей марапаттау рәсімінде де мінез көрсетті. Олар Қазақстан әнұраны орындалмай жатып менберден түсіп кетіп, медальдарын шешіп тастады. Ал қырғыз бұқаралық ақпарат құралдары шулата бастады. Мысалы, Спутник Қырғызстан төрелік әділ болмады деп жазды. Басылым жазуынша төреші қазақ көкпаршыларына ыңғайлы тұста ысқырық бермей, ал қырғыз спортшысы көкпар көтерсе ысқырық шалады екен. Аки пресс басылымы көкпардан қырғыз құрамасы жетекшісінің сөзін берген. Ол төрешілер бізге былапыт сөйледі. Әскери қызметкер келіп араздық қоздырма деп жегіді дейді. Қысқасы, дәл осылай қамшымен ұрып, әділетсіз ойын көрсетеді деп ойламадық дейді. Ал көк бөрі деп аталатын ойыннан қырғыз спортшылары басым түскен. Дәл осы сәтте қырғыз журналистері баяғы әдетіне салып, нағыз жеңіс осы дегендей сыңайда ақпарат тарата бастаған. Осылайша күміс алған қырғыздар 6 миллион теңгені қанжығасына байлады, ал қазақ көкпаршылары 10 миллион теңгенің сертификатын алды. Қырғыз спортшысы Манас Ниязов үздік ойыншы атанып 2 миллион теңге сыйақы алды. Көшпенділер ойындарында да осындай қызықтар болып жатыр.